Бүгінгі теле радио жүргізуші, ауқымды шаралардың ұйымдастырушысы, Жас Отан партиясының мүшесі, отанымыздың беткестер азаматы, білікті продюсердің бала кезінде тойып емес, тоңып секіргенін бәрі біле бермейді. Айтылмаған хикаяның бүгінгі кейіпкерін өмірдің өзі қайрап, тұлға етіп қалыптастырды. Айтын Шалқардың ешкімге айтпаған сырын тыңдайық. Мен есімде әлі күнге дейін кеуде терең ойға батасың, күнде батасың, яғни. Енді бір сөзбен айтқанда, әкелік махаббатты көрмеген. Анам мен әкем тастап кетті. Одан анам енді бізге Талдықорғанға көшу керек деп сол жаққа кеттік. Қазіргі кезде енді есіп тұрамын, үлкен әпкем араласады енді, әкенің аты әке болғаннан кейін. Мен де былай жүректе дақ қалады ғой, сол дақ кетпейтін секілді. Себебі мамның жұмыс істеп жүрген анамды пол жуып, яғни бізді асырау үшін. Сол кезде мысалы қыста көмір, ағаш деген болмайтын. Біз таудың қасында тұрған кезде, тау жақтағы, ағаш жақтағы орманға барасында, сол кезде сол жақтан отын алып келеміз. Ағашта жұлып-жұлып шауып, көршілерден көмір сұрайтынбыз. Бірте-бірте дегенде мысалға жағдай болмаған кезде, мысалға мен есімде мына жерде отыратын орындықтар болушы еді ғой, ағаш. Соларды жарып отын қылатынбыз. Содан кейін айдын сол күндерді еске алған сайын көзіне жас келіп, бүкіл денесін діріл басады. Тұла бойы күйіп, ыза мен өкініш арпалысады дейді өзі. Бірақ қанша қиналса да, ол бүгін осы тақырыпта сөйлесуге бел буды. Өйткені өмірінің осы бөлшегін көп адамдарға естірткісі келеді. Ең алдымен әкесіне. Көп арақ ішетін, өтірік айтатын кісі болған енді. Шыны керек. Бір ол өзі айтын айтады, менің әкем осындай болса ғой деп армандайтын. Біреуге көмек беріп жатады, елдің балаларының әкелерін қарайды. Біреуіне машина алып беріп жатады, біреуіне велосипед алып беріп жатады. Оның бірі болған жоқ айтында, шыны керек. Біз үйде отырған кезде бір кісі келген. Туған қызым негер аварияға түсті деп айтқан. Өзінің менен кейін қызды, содан кейін мамам кешірмеді. Сіңілдерде бәрі біліп оны үндемей отырған ғой, көз жұмып былай қарағанда. Қалай аварияға түсті деп бастықтан ақша сұраған бәленбай доллар. Бәленбай доллар алады оны. Мың жарым ол кезде ақша болатын 98-ші жылы. Енді бізге ақша болатын мың жарым 2000 доллардай. Соны алып қайда жұмсағанын білмейміз. Бізге әкемейді. Сол ақшаны алып бастық бізге угрожать етіп келген, үйге шейін келген. Мен есімде, менің 10-шы класс оқимын ол кезде. Бәрі қызыңыз аман есен ғой деп. Не болды, не жағдай болды десе, сіздің қызыңыз аварияға түсіп, қол аяғы сынып, ақша сұрап еді. Әкеміз сол кезде сол кісінің шопыры болған. Мамам шоқтың состоянияда, қалай ол өз қызын уже өлтіріп неткен ұтынған адам, мен енді бұндай көне алмаспын, жетер енді деді. Туысқандарын айтып еді, туысқанның біреуі көз жұмды, бәрі теріс айналып, қойш қарғаш. Енді ол кісілердің семьялары өздері сондай кісілер деп ойлаймын. Әркім өз жағдайларын ойлап қалған, інілеріне, сіңілдеріне дегенде көмек бермейді. Өз бөлек жеке адамдар енді сондай деп. Ішінде бірақ сол інісі қайным, мамамның қайнысы. Қайынсы, сол кісі ғана бізге көмек берді. Одан кейін анам жұмысқа тұра бастады, яғни пол жуды, яғни тағы да. Медсестра ғой негізінде, сонымен әрмен қарай одан кейін медсестра болып істеді. Пол жуып жүрген кезде сол, мен ойлаймын қазір, анам қазір ауырады, мысалы әлі күнге дейін ауырады. Соның барлығы, ауырдың барлығы сол жаңа жас кезінен бастады. Яғни мен
бірінші сыныпты болды ма, сол кезде жаңа әкем мен арасында дау-дамайды. Өйткені енді полдың өзі оңай жұмыс емес қой жуу деген. Тастай сумен жуасын. Одан кейін анам үйге келеді, жаңа отын шағып, көмір кіргізеді. Маған мысалы дым істетпейтін адам. Балам, балам, отыр, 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 сабағыңды оқып. Мен келе қалып сабақ оқитын. Сабағыңды оқып, болып, бітті. Басқа етпей қой ештеңке. Енді әкеміз қарапайым семьядан шыққан кісі болған ол кісінің. Ол кісінің атасы, әкесі жақсы марқұм кісі болған. Айдынды қатты жақсы көретін. Айдын мектептен келген кезде осы бала үлкен неге жемістікке жететін дейді. Келе сап сабақ оқитын. Елдің балалары шешіне сап далаға ойнауға шықса, жерге жата қап сабақ оқитын. Мен айтам, ей, біз үй жинайық кішкене. Енді не теміз ғой. Барда далаға шық ойнасаш, жоқ сабақ оқиым. Өсе-өсе одан кейін не айта бастады ол? Мама, мен үлкен әкем сияқты болғым келмейді. Кейін болашақ өмірімді өзгерткім келеді. Мен әпкемнің қасына барамын деді. Менің Алматыда тұрмыстамын ол кезде, айдын Талдықорғанда болатын. Шешем маған звондап, жіберемін ба, сен қасын алсаң. Жіберіңіз енді. 9 бітіріп келді. Оны әзер мектептен жібермей. Үздік оқып жүрді ғой. Жақсы оқыған, музыкалық несі бар, өнер жағына деп көп. Айту әзер жіберіп, осы жаққа келді. Өз қолымда өсті. Жан-жағын елдерге балаларға қарайды. Үлкен өзімен жасты жүр. Үлкен жігіт қой, уже 16-17 жастағы бала. Әкем осындай жасаса ғой, қараш ананың баласы мынандай жасапты, мынаның баласы мынандай жасапты дегендей айтады. Мен айтам, айтам, қолыңнан келсе, асықпа, өзіңде де болады, арманыңа жетесің. Мен енді ойлаймын, айтам, жеткен сияқты арманына. Оқуға түстім бизнес колледжге, бұл жерде оқыдым. Бірінші курстың аяғына таман мен қой жұмыс істейін дедім, бұлай болмайды өйткені. Мен қашан қайдан стипендия қарап отырасың, анаңнан сұрамайсың, ана жұмыс істемейді мысалға. Сестрамнан сұрағы бермеймін, әпкемнен маған ақша бер деп. Одан кейін мен қой бір жерге барып, мен официант болып тұрайын дедім. Яғни сол колледжде таныс қыздар болатын, солар мені жұмысқа тұрғызды. Мен бардым, бірінші бөлім, ол жерде жұмыс істедік, бастадық енді. Оңай жұмыс емес, официант болу деген. Официанттан бастадым, сол уақытта мен тағы да бір жағынан колледжде КВН ойнай бастадық, яғни команда жинай бастадық. Енді қалалық нелерге, чемпионаттарға қатысып жүрдік. Енді әркез болған, енді жағдайы да жоқ болды, ақшасы да жоқ болды. Жұмыс іздеп, Раван жұмыс топ беріш, қажетті жұмыс істеуге болады. КВН-мен бір жерге, КВН-мен бір көтерлейміз ба, бір жер тесіп шығамыз ба деп айтатын маған. Бірте-бірте маған ыстық болай бастады, сахна шақ. Одан кейін официант болдым, официанттан кейін өзімнің бір карьералар болады, яғни. Бар мен болдым, старшы барым, администратор, одан кейін айтым, қой, қашан қайдан жүрген жүрген маған енді бір тура жұмыс керек, мына жаққа қарай барайын, бір нәрсесін шығарайын дедім. КВН арқылы әрмен қарай мүмкін басқа жаққа да барады шығарын дедім. Өзі әнді айтатын негізінде, бір қызығы. Әнді айтатын, жүргізетініміз, өлең шығаратынымыз, мүшәраларға қатысып жүрдік көп деген. Содан офистің жаңағы ресторанның бизнесті тастадық. Көштім жаңағы шығармашылық. Осы жерден келе-келе жүргізушілікке келдім. Яғни 31-ші телеарнаға шақырды кастингке. Ол жерге бардым, кастинг болды. Содан бір айдан кейін жаңа жауабын айтты. Сіз өттіңіз деп. Сол кезде мен таң қалдым. Мен бірін сені жасадым деп. Өйткені енді анаңа әпкелеріне көрсетін келетті. Мен сол кезде айтатын, көресіндер, мен әкемінің туған туыстары, мен анамды бір сөзімен айтқан, жеп қоятын. Жеп қоятын, сен мынандайсың, сен осындайсың, осындай. Мен сол кезде ешкімге айтпадым, мен қазір айтып отырмын. Мен көрермендерге барлығы мүмкін қазір анамды көріп, сол кезде неге айтпады деп мүмкін айтып тұрған шығар. Мен сол кезде ешкімге білдіртпей, ол мында қалды. Мен сол кезде жаңағы қол көтерген кездері болды анама.
оның бәрін қалады ғой мында. Содан мен айттым, өзіме өте берім. Мен әкемнің туған туыстары ертесінде көретті. Мен өзімнің нәрсемді жасайым дедім. Әлі олар мен мақтан тұтады. Яғни әлі алдыма келеді дедім мен. Оны мен енді өзіме айттым. Әлі бұлай ешкімді айтқан жоқ. Мен әпкеме де айтқан жоқ. Оны анама да айтқан, туған туыстарым ешкімді айтқан жоқ. Келді ол. Түгін. Ең қызы. Келді. Іздеп келді ол мен. Мені келді әкем іздеп келді. Яғни мен теледидарға түсе бастағаннан кейін жұмыс теледидарда жұмыс жасадым. Одан кейін мені досым Шоқан радиоға шақырды. Радио, телерадио жүргізуші бола бастадым. Мен дауысымды ана жақтан ести бастады, концерттерден көре бастады, яғни телевидениеден көре бастады. Сол десе, әкем келді, туған туыстарың барлығы келді. Әпкем неге келді, мен іздеп. Біз көріп жатырмыз, осындай-осындай. Мен сол кезде қараймын. Мен ұйықтап жатқан. Сол кезде айтады, сестрам, тұрсашы дейді. Мен уже біліп жатырмын, кім естіп жатырмын. Тұрмаймын мен. Келіп қасыма сөйлеп жатыр, кешіресің, анау да мынау. Жаңа туған туыстары. Жоқ деп. Керек емес маған. Мен өйткені сендер дайын нәрсеге келіп тұрсың, бір сөзбен айтқанда. Ертесінде мен мысалға басқа жерде базарда мысалға жүрейін. Немесе тағы да бір жерде қайыртылып жүрейін. Мен керекпін бе сол кезде. Мысалға ойлансаң. Керек емеспін. Баласы болсам да, мысалы туған туыстар. Туған туыстарына мен керек емеспін, мысалы. Егер мен қайыршы болсам, немесе тағы да басқа жерде бір қара жұмыс жасап жүрейінші, ешім керек емеспін. Бір сөзбен айтқанда, мен қазір уже халықтың адамы болған бастағаннан кейін, бұлар келді, іздеді. Мен жоқ дедім де жібердім. Бір мезетте жаңағы үлкен әпкем, папа ауырып жатыр деді. Яғни оның отбасы бар екенін мен сол кезде білдім. Отбасы басқа елі, баласы бар екенін білдім. Сол кезде мен тағы да бір жынданып алдым. Таңғалдым, қызық деп. Сол кезде ана әкемнің үлкен әпкесі ма қайсысы екен білмеймін. Әйтеуір біреу айтып, сенен де басқа жақсы әйел бар деп мен анам айтқан. Яғни әкең біздің ініміз қазір басқа әйел алып алды. Балалары бар, олар жақсы тұрып жатыр, өздерінің үйлері бар, жері бар деп. Жоқ, сол кезде білмеймін де мен не үшін айтқан. Жарайды дедім, айтса айта берсін дедім, ода тұрған нең бар дедім мама. Қой дедім, қой бер. Не істеп жатсың өзі біледі дедім. Содан біріншісінде мен бұлар қабылдаған жоқпын. Одан кейін жаңағы сестрам айтты. Әкең енді жаман әкең болса да әкең болса енді ауырып отыр қатты дейді. Инсульт деді ма, бір ауру деді. Содан кейін ойландым. Одан кейін оны маған інісі ой, әкеңе көп уақыт қалған жоқ, өледі дегенде айтты. Әрине, қандай болмасын, ол туған әкесі. Бірақ айдан алыстап бөтен адамдай болып кеткен кісіге сенер сенбесін білмейді. Кім біле, мүмкін бұл айдынның жүрегін жібіту үшін жасалып жатқан кезекті өтірігі ме? Қиындықтан ерте есейген бала қандай шешім қабылдайды? Өлім аузында жатқан әкесіне бара ма? Мұның барлығын сіздер айтылмаған хикаяның келесі санында білесіздер.